Баршаңызға сәлем, қалдарыңыз қалай, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін Рамазан айының 6-шы күні ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Бүгін ауызашарға фарш қосылған бұрыш дайындайтын боламыз. Жеңіл әрі өте дәмді тағам. Ең алдымен тартылған еттің үстіне күріш, теркадан өткен сәбіз, пиязды қосып, дәміне қарай тұз бұрышын қосып, жақсылап араластырамыз. Күрішті алдын ала жартылай пісіріп алдым. Жақсылап араластырамыз. Одан соң болгар бұрышына саламыз. Менде қатырылған болгар бұрышы. Осы болгар бұрышының ішіне нығыздап салып шығамыз. Қазақша контенттің дамуына үлес қосып, осы ораза айында менің видеом рецептерімді поделиться батырмасын басып, осы видеоның таралуына себепші болыңыз, достарыңызға, әпке сіңілдеріңізге жіберіп қойсаңыздар, сіздерге алғысым шексіз. Әрі қарай табамызға майды қыздырып, пияз бен сәбізді турап аламыз. Алдымен пиязды салып қуырамыз, содан соң туралған сәбізді де салып қуырып аламыз. Бір шай қасық томат пастасын қосып қуырамыз. Қуырылған соң суын құйып, дәміне қарай дәмдеуіштер тұз қосып, лавр жапырағын қосып саламыз. Суымыз қайнаған соң бұрыштарымызды салып шығамыз. Орташа отта 40 минуттай пісіріп аламыз. Міне ауызашарға дайындаған фаршталған бұрыш, яғни фаршированный перец деп аталатын тағамыз дайын. Өте дәмді болып шықты. Жасап көріңіздер, ас болсын. Видео ұнаса лайк басып, комментарий бөлімінде кері баланс білдіріп, пікір жазуды ұмытпаңыз.